өмірде жеңіліп жүрмін деп ойларсыз шындығында бұл сіздің жеңісіңіз десем не дер неге тап болсаңыз да оның барлығы жеңісіңіз саналады десем ше бұл шындық мұны жай ғана сізді жігерлендіру үшін немесе осы кітабымды сату үшін айтып отырғаным жоқ Шында да сіз жеңімпазсыз Біз жеңістен кейін екінші жеңіске жетіп жүрген жансыз ұмтылғаныңыздың бәрін бағындырып жүрген адамсыз бәлкім мені де өзіңізді де естен адасқан деп ойларсыз сондай ақ маған емес басқаға айтып отыр деп те ойлауыңыз мүмкін түсініктірек болу үшін бәрін егжей тегжейлі түсіндіріп өтейін мынадай сценарийді елестетіңіз осы кезге дейін өмірлік жарыңыз болатын жанды іздедіңіз бірақ нағыз махаббатыңызды әлі кездестіре алмадыңыз талай жанды кездестірдіңіз бірақ қарым қатынастарыңыз көпке ұзамай мәңгілікке қоштасып жатасыз сіз де өмірлік махаббатыңыз да әлі бір біріңізді таба алмай жүрсіздер махаббатта жолыңыз болмай жатады уақыт өткен сайын тіпті үмітіңіз де үзіліп барады осы өмірлік махаббатымды таба аламын ба деген сұрақ төңірегінде ойлана бастайсыз бәлкім өмірлік махаббатты кездестіру еш бұйырмайтын шығар мені біреу бір кезде жақсы көре ме мен сүйікті болуға лайықпын ба мен неге үнемі бірдей типтегі жандарды жолықтыра беремін балалық шаққа көз жүгіртіп сүйікті болған еркелеп жүрген кезіңізді аңсайсыз немесе жасөспірім кезіңіздегі шеттетілген ешкім назар аудармаған кейпіңіз немесе суыр күні фильміндегідей тек кейіпкерлері әртүрлі болмаса бір бірінен айырмашылығы жоқ алдыңғы қарым қатынасыңыз еске түседі қандай көңілсіз күндердің күнінде бір жанды кездестіресіз бір екі рет кезескенен кейін бір біріңізді ұнататыныңызды байқайсыз кездесуге ынтық боласыз арада күндер апталар айлар өтеді ақырында бауыр басып мен сені сүйемін деген сөзді айтуға дейін жетесіздер жай ғана ғашық емес екеніңізді сезесіз тіпті аңсаған махаббатым осы шығар деп те ойлайсыз осылай болу мүмкін бе әрине махаббатқа ләззатқа бөленесіз көңіліңіз толып гүлдей жайнайсыз дегенмен күндердің күнінде көңіліңізге күмән ұялайды оныңыз бастапқыда кішігірім ғана өзгерістен басталады да соңына құйынға айналады Қашық болған сәттен бастап ұрыса бастайсыздар ой тіпті ұсақ түйек ішінде сөзге келетін боласыздар ғашықтық жайлап өше бастайды соңында махаббатыңыз шөлге сусылдаған құмға айналады да ақырында тек тату тәтті болуға тырысып қана жүресіз фу тағы да ұрыс басталмасыншы бір күні екеуіңіз де мұның бәрі бекер екенін түсінесіздер бәрі де құрып біткенін түсінген кезде соңғы бір ұрыс керіс болады бәлкім бір жола өшуіне біреуіңіздің сабырға келмегеніңіз себеп болған шығар ақыры жолдарыңыз екіге айырылады енді не болады көңілде жара бар шаршағансыз бірақ алда бәрі жақсы болатынына сенімдісіз әйтеуір бір күні жақсы болатынына бек сенесіз тек жақсы болды деп ойламайтыныңыз анық мұндай жағдайда шарасыз қалғандай өмірден бас кешкендей көрініңіз мүмкін алайда шын мәнде бұл баға жетпес тамаша жеңіс болды құдайдың өзі бұйыртқан жеңіс алақай шындығы сол өміріңізде тағы бір жеңіске жеттіңіз ал мен мұндай өзгерісті қаламаған болсам ше жақсы бірақ бұл сіз жеңіске жетіп жатқан өмір құпияны ашыңыз сүйіктіңізбен ажырасқаның несі жеңіс өміріңізде кезеске нақты бір адамдар болмаса өміріңіз қандай ғажап болар еді деп айтудан аулақпын дайын болған кезіңізде өзіңіз күткен мінсіз жанды кездестіргеніңізге сендіргім де келмейді мен барлық асыл сөзді бен көркем теңеуді теріп сіздің ғана жақсы екеніңізді ал басқалардың қиындыға келетінін көрсетейін деп отырғаным жоқ мәселенің қайда жатқаны екеумізге де аян жоқ мәселе басқада бұл сәтсіз қарым қатынаста жеңдіңіз себебі әуел бастан аңсаған қалауыңызға жеттіңіз бұл қалауыңыз алғаш сәлем деп амандасқан сәттен ақ басталған одан кейінгі бәрін құртқан өзі мені еш қолдамайды деген сөздер сол қалауыңызды нығайта түскен о бастан ақ осы адамды саналы түрде таңдаған өзіңіз ғой осыған дейін сәтсіз болған махаббат хикаяларыңызды жалғастыруға лайық адам деп таңдап едіңіз ал шын мәнде мені ешкім жақсы көрмейді деген сөзді дәлелдеуге тырысқан болсаңыз ше егер ол қатаң балалық шақ сәтсіз қарым қатынас немесе сол сияқты жағдайлар негізінде қалыптасқан түп санадағы реакция болса ше бұл махаббатыңызды санаңызға сіңіп қалған дәл осы ойлар күйретіп жіберген болса ше жоқ жерден қиындық іздеп ашулана бердіңіз тиісуді ашулануды ұсақ түйекке көңіл аударуды бастадыңыз уақыт өте келе өз көзқарасыңызды дәлелдедіңіз сөйтіп махаббат хикаясы жола күйреді бұл әдеттегі үйреншікті жеңісіңіз болса ше өзіңізді сүйікті жан болуға лайық емес санадыңыз Бұны үнемі дәлелдеуге тырыстыңыз ақыры дегеніңізге жетіп дәлелдей алдыңыз құтты болсын егер айтқандарым өзіңізді самамазахист сезінуге итермелесе уайымдамаңыз не нәрсенің де жақсы жағы бар мүмкін бұл мысал сізге арналмаған шығар Махабатта бақытты шығарсыз тіпті табынушыларыңыз көп шығар өмірдегі жеңілген жағымсыз немесе әлі де жеңіліп жүрген жағдайларға назар аударыңызшы көріп тұрғаныңыздай ойыңыздың күштілігі соншалық мақсатыңыз қандай екенін байқамай жүрсеңіз де ойыңыз мақсатыңызға итермелеп отырады демек миыңыз жеңіске жетуге дайын бұл махабатқа ғана қатысты емес Карьераңызда, артық салмақтан арылуға да қаржылық жағдайыңызға да басқа істеріңізге де ықпал етеді бұл бізді мына тұжырымға жетелейді жеңіске дайынмын қашан да жеңіске жетесіз себебі миыңыз жеңіске жетуге дайын санаңыздың түбінде керек пен керек болар деген екі ойыңыз бір бірінен түбегейлі ерекшеленіп жатса да қиындық туады өмірдің болжап болмайтын жолымен мақсатыңызға автопилот режиміне бара жатсыз Даменнің басқаруы бағаналық жасушалар мен днк ны зерттеуші әйгілі ғалым доктор брюс липтон зерттеу жұмысы барысында біздің іс әрекетіміздің 95 бес санамызда қалыптасқан іс әрекет екенін анықтаған енді осы жайына бір сәт ойланып көріңізші демек сөзіміз бен ісіміздің көп бөлігі санамызға аз бөлігі ғана сезімізге байланысты екен уақыттан жаңылысқан кезіңізді үйге қайтып келе жатып қайда келе жатқаныңызды қай күн екенін ұмытып қалған сәтіңіз есіңізде ме себебі өмірді болжап болмайтын жолымен мақсатыңызға автопилот режимінде бара жатсыз өмір жолыңыз санаңыздың түбіндегі тіпті өзіңіз де байқамайтын ойға байланысты ол жолды саналы бейсаналы түрде таңдағаныңызға қарамастан миыңыз сізді сол жолға итеріп отырады табысыңызды көбейте алмай жүрсіз бе артық салмақтан арылу қолыңыздан келмей жатырма ма ендеше табысыңыз бен салмағыңыз жайындағы санаңыздың түбіндегі ойыңыз қандай екен қай ойдың жетегінде жүргеніңізді ойлап көрдіңіз бе ойлап көріңізші өзіңізді бір белгілі бір экономикалық тапқа дене бітімі белгілі бір деңгейдегі адамдар қатарына автоматты түрде жатқызып жүргеніңізді байқайсыз яғни сізді дәл осы қалыпта ұстап жүрген нәрсе өз ойыңыз мақсатқа жету жолында да басқа жолда да үнемі жеңіп жүрміз дегенді қайталай бергім келеді мәселен жылына отыз мың доллар табыс табасыз делік міне бұл домен домен дегеніміз сіздің осы ақшаны табу үшін жасайтын жоспарыңыз стратегияңыз бен ойыңыз құй сеніңіз сенбеңіз бірақ алпыс мың доллар табу отыз мың доллар табудан еш қиын емес бәрібір қиынырақ дейтін шығарсыз бірақ сіз ойлағандай қиын емес аптасына қырық сағат жұмыс істесеңіз сағатына жиырма бес доллар алсаңыз да елу доллар алсаңыз да бәрібір аптасына сол қырық сағат жұмыс болып қала береді әрине қандай жұмыс істейсіз жұмысты қаншалықты өнімді істейтініңізге де көңіл аудару керек кейде тіпті доменді өзгертуге тура келіп жатады ендеше доменді да қалай өзгертуге болады біріншіден өзіңізді шектеген жолдарды ашып оның ішінде қайсы абсолют шектеу екенін анықтап алуыңыз керек қысқасы өзіңіз жайлы басқалар жайлы өмір жайлы жасаған түйініңізді қайталап пайымдап көріңіз бұл түйін әлеуетіңіздің шегі тек осы түйінді өзгертсеңіз ғана қазіргі өміріңізден тыс өмірді сезініп осы құбылыстың құдіретін де түсіне аласыз бұл тым қарапайым көзқарас сияқты көрінетінін түсінемін алайда осы көзқарас өмірге түбегелі жаңаша қарауға үйретеді ол туралы келесі жолы айтармын қазіргі айтпағым өміріңіздегі дамендер негізгі және жай деп екіге бөлінетіні осы дамендердің қайсысында болса да жеңіске жетіп жүргеніңізді түсініңіз сіз қай доменде де жеңіске жетуге дайынсыз ал доменнен құтылу үшін жүріс тұрысыңызға автоматты түрде біраз өзгеріс енгізу керек жеңіске жетелейтін артықшылығыңызды табыңыз әлі сенімдісіз бе айнаға қарап жеңіске ненің арқасында жетіп жүргеніңізді білетін кез жетті аңсап тұрған қырыңызға назар аударыңыз қай жерде қиындық бар жұмысыңызда ма жаман әдетіңізде ме мүмкін диет тастауда шығар мүмкін жұмысты кейінге қалдыратын әдетіңізден арыла жүрген шығарсыз жүріп жүріп мерзімі таяған шақта ғана істейсіз бе? біз қашанда бірдеңені дәлелдеп қана жеңіске жетеміз уақыттың жетпейтінін жалқаулығыңызды жолы болмайтын адам екеніңізді немесе тіпті соңғы минуттарда істейтініңізді дәлелдей отырып жеңіске жетіп жүрсіз әлде басқа себебі бар ма бұл жердегі маңызды нәрсе өзіңізге сұрақ қоймас бұрын іс әрекетіңізге көз жүгірту керек мұның барлығының шынайы мәні қайда жатыр айтылып сосын жасалып қойғаннан кейін нені дәлелдемексіз махаббат жайлы мысалда айтқанымдай әрқайсымыздың күнделікті ісімізбен дәлелдей түсетін өзіміз жайлы өмір жайлы ойымыз бар ол ойымыз әдетте дәл болып келеді дөңгелек ішіндегі атшалман сияқты бекер жүгіріп жүрген жоқсыз ба нені дәлелдеп жүрсіз сүйікті болға лайық емеспін ақылды емеспін қолымнан келмейді қабілетім төмен санамызға сіңген осындай ойларды үнемі қайталап айта берсек сол ойлардың дұрыс екенін шебер дәлелдеп жүргенімізге таңғалуға бола ма позитив тәсілмен жетістікке жеткіңіз келсе санаңызға сіңіп кеткен осындай ойлардың қате екенін дәлелдеуіңіз керек бұл ойыңызға үйренгеніңіз соншалық ол ойдан арылғыңыз келмейді ал шындығында осы ойдан арылсаңыз қазіргі күйіңізден де арыласыз клиенттерімнің көбінің бойында бір ұқсастық бар екенін байқадым бәрінің санасының түбінде ата анам нашар тәрбие берді деген ой жатады оның әртүрлі деңгейде көрініс береді кейбіреуінде тіпті ерекше көрініп тұрады бірінде анық көрініп тұрса енді бірінде аз маз білініп тұрады бірақ клиенттерінің бәрі мықты адамдар денеңізге зақым келтіріп түрмеге түсіп есірткі мен араққа салынып мектепті тастап сүйіктіңізбен ажырасып үнемі қаржылық дағдарыста жүріп немесе өзіңді құрдымға жіберетін кез келген жағдайға тап болып ата анам жақсы тәрбие бермеді деген ойды дәлелдеуге тырысасыз ересек бола тұра жұмыстағы қандай да бір қысымға төтеп бере алмай жолдан адасып жатасыз бұл айтылғандардың барлығы менің клиенттерімнің басынан өткен өмір шындығы олар да ата анасы дұрыс тәрбие бермегенін ересек өмірге дайындамағанын дәлелдеп баққан бұл дәлел бағымызға орай олардың нені істегенін нені істемегенін және өзгелермен қарым қатынас жасағанда неге өздерін ақымақ сияқты ұстағанын түсінуімізге мүмкіндік береді өз бойыңыздан осындай әрекетті байқадыңыз ба проблемалық қырыңыз туралы ойланып көріңіз енді осы қиындықты ненің арқасында жеңіп жүргеніңізді түсінуге тырысыңыз не түсіндіңіз жұмысыңызды аяқтай алмай жүрсеңіз бәлкім өзіңізді қабілетсізбін немесе жалқаумын деп санайтын шығарсыз жұмысқа құлықсыздық танытып кейінге қалдыра беріп өзіңіздің сондай екеніңізді мойындап қойғансыз мұнымен қоймай оны өзгелерге дәлелдеп бағудасыз неге бұлай істейміз себебі біз тіршілік үшін күресіп жүрміз сондықтан бұрын істеген ісімізді қайталай беруге үйренгенбіз яғни нәтижесі қанша жағымсыз теріс болса да сол ісімізді қайталай береміз себебі бұрын да осы ісіміздің арқасында жеңіп шыққанбыз мен айтқан мысалдармен ғана шектелмеңіз бұл жай ғана мысал сіз мүлде басқа нәрседе жеңуіңіз мүмкін ғой өз ойыңызға талдау жасап көріңіз қажет болса байқаған заңдылықтарыңызды жазып алып отырыңыз сосын сол заңдылықтардың жиынтығын зерделеңіз мүмкін ата анаңыз өте жақсы адамдар шығар тек махаббатыңызды кездестірудің сәті түспей жүр бәлкім талабыңызға сай жанды кездестірмей жүрген шығарсыз өйткені бәріміздің бойымызда осындай қасиет бар өміріңіздегі оқиғаларды еске түсіріп бәрін бір біріне байланыстырыңыз диетаңызды бұзған ақшаңызды үнемдеген ойыңызды жеткізе алмаған сияқты барлық жағдайларға назар аударыңыз спортзалға бармаған күндеріңізді еске түсіріңіз банкке барамын деп шығып сауда үйіне кіріп кеткен кезіңізді ойлаңыз осындай оқиғаның кез келгенін алып қараңызшы жеңген кезіңіз бар ма екен енді ашуға мінбеймін деп алып дауласқан керіскен кезіңіз қанша екен мұның бәрі нені білдіреді қай салада жеңіп жүрсеңіз де ең бастысы сол салада жеңе алатыныңызды түсіне бастайсыз ыдыс саяқты бірнеше күн бойы жумай жинап қоюыңыз мүмкін үйдегі ыдыс аяқтың бәрі кір болып соңында қазаннан ожаумен тамақ жей бастайсыз жақсы лайфкак екен деп суретке түсіріп pinteреsтегі парақшаңызға жариялайсыз негізі бұл бір жағынан тіпті қызық нәрсе өміріңізге осы тұрғыдан талдау жасасаңыз менің айтқаным шындық екеніне көзіңіз жетеді солай емес пе сіз шынымен де жеңіске дайынсыз шын мәнінде неге ұмтылсаңыз соған қол жеткізесіз философ стоик сенека бір кезде былай деген дәл қазір сіздің санаңыз сүйікті болуға лайық емеспін жалқаумын ешқандай арықтай алмаймын ешқашан ақшам болмайды деген мәселелерде жеңілмейтін болып тұр ал ойымызды біраз өзгертсек санамыздың жеңілмейтін күшін алдымызға қойған позитив мақсатымыз бен армандарымызға сай пайдалана аламыз біз жеңіске жетуге әрдайым дайынбыз тек саналы түрде жасайтын таңдауымызды дұрыс бағыттап отыруымыз керек жеңіс жоспарын құру қайсымызге болсын санамыз орасан зор әсер ететінін айттық тіпті барлық істе саналы түрде дұрыс шешім қабылдап жүрміз десек те онымыз күнделікті өміріміздегі қабылдайтын шешімдеріміздің аз ғана бөлігі екен мен жеңіске жетуге дайынмын деген ой санаға сіңгенде санаңыздың қаншалықты күшті екенін сезінетіңіз анық дегенмен бәрібір жеңіске апаратын жоспарды құру керек бұл санамызды дұрыс ойға толтыруымыз керек дегенді білдіреді міне нағыз дұрыс жол осы өмірде нені өзгерткіңіз келетінін ойлаңыз осыған дейін айтқан осал тұстарыңызды немесе басқа кез келген түсін өзгерткіңіз келетін шығар нақты нені өзгерткіңіз келетіні жөнде ойлаңыз бәлкім қиындық туғызатын осал тұстарыңызды немесе басқа нәрселерді ме қай тұста прогресс көргіңіз келеді не нәрсеге шынымен қол жеткізуді қалайсыз сол мақсатыңызды алдыңызда бірнеше бөлікке бөліңіз мақсатыңызға жету үшін ең алдымен қандай қадамдар жасау қажет прогресті анықтау үшін қалай кесіп пішіп алған жөн артық салмақтан арылғыңыз келсе тамақтану рационын өзгертуден дене жаттығуын пайдалы әдет үйренуден бастаңыз күн сайын не істеу керек екенін белгілеп алыңыз әдетке айналдырыңыз жарты жолда тоқтап қалмаңыз алға басқан сайын ойыңыздың қаншалықты өзгеріп келе жатқанын жіті назар аударыңыз мақсатқа жету жолында табанды болуыңыз керек әсіресе өткен шақта автоматты түрде келіп жататын ойлардан сақ болу керек қиындықпен бетпе бет келген кезде өзіңізді қалай сезінесіз мықты қажырлы болған сайын өзіңіз жайлы пікіріңіз қаншалықты өзгерді өміріңіз неге ұқсайды аяқ астынан мықты адамға айналамын деген ойдан аулақ болуға тырысыңыздар дер едім болашақта қандай адам болатыныңыз дәл қазіргі кездегі іс әрекетіңіздің жауабы болмақ жоғарыда айтып өткеніміздей түп санаңыздағы ойлар психикаңызға бойлап санаңызға сіңіп кеткен сондықтан өзіңізге байқалмайтын бірақ зор күшке ие сол ойларды нақты мақсатыңызға сай өзгерткіңіз келсе аянбай еңбек етіңіз табандылық танытыңыз осы кітапты қаншалықты мұқият оқысаңыз мақсатқа жету жолында дәл солай мұқият болыңыз бұрын кездескен қиындықтарыңызды ойлай берсеңіз сәтсіз махаббат бала шақтағы әлімжеттік ата анаңызға деген реніш көпшілік ортада ұялған сәттер қызметтегі сәтсіздік сияқты эмоцияға толы жағдайларды еске түсіруіңіз мүмкін осы жағдайлардың барлығы саналы түрде шешім қабылдауды үйретті ал алға қойған мақсаттарыңыз жайлы барынша көп ойласаңыз сол ойыңыз санаңызға сіңе береді де санаңызды қалыптасады есіңізде болсын қандай ойыңыз жеңіске апаратынын білгенде сол оймен күресіп қарсылық танытпаңыз керісінше оны тек жаңа мақсатыңыз бен шешіміңізге сай өзгертіңіз мақсатқа жету жолында адаспау үшін осы сөзімді есте мықтап сақтаңыз сол ойыңызды өзіңіз неғұрлым жақсырақ түсінген сайын оны өзгерту мүмкіндігіңіз соғұрлым көбірек болады ал мақсатыңыз анық болса оған жетуге ұмтылу да оңайырақ болады қалғаны тек уақыттың еншісінде біз да жеңіске дайынбыз сіз де дайынсыз тек сол жеңіске апарар жоспарыңызды құрыңыз кедергілермен күресіңіз өзіңізді тереңірек түсінуге тырысыңыз өзіңізді қабілетіңізді неғұрлым жақсырақ түсінсеңіз бостандығыңыз бен табысыңыз да арта түседі жеңіске жетуге ұмтылысыңыз артқан сайын сол жолдағы мүмкіндіңіз мен қабілетіңіз ярта түседі алға қадам басыңыз өзіңізге сеніңіз бойыңыздағы орасан күшті жеңіске бағыттауға үйреніңіз жеңіске жаңа да ұтымды жолмен жетуді үйреніңіз жігерленіңіз жеңіске жетуге дайынмын дегенді қайталаңыз